Келестік Динара Кененбаева ұлттық өнерді дәріптеп жүр. Көп балалы ана мемлекеттен грант алып, тігіншілікпен айналысып келеді. Тіпті ауылдағы қыз-келіншектерді де жұмыспен қамтып отыр. Қыз жасауынан бастап түрлі ұлттық нақыштағы көрпе жастық тігетін кәсіпкер бұл ісін бастауға жан-жары мен бауырлары да жан-жақты қолдау көрсеткенін айтады. Соның арқасында кәсібі өрге домалап, қос анасынан үйренген құрақ тігу тәсілін жастарға да үйретіп жүр. Ұлттық өнердің шебері ауылдастар Динаран еркелетіп осылай атайды екен. Өткені ол жастайынан тоқымаға бейім болып өскен. Кейін енесінен де көп нәрсені үйренген. Енді сол қос анасынан алынған тәлімдерін жастарға дәріптеп жүр. Алтын құрсақтаны алтын ісін қолдан құрап-құрап, ыдыс-аяқ сатумен бастаған екен. Кейін мемлекеттен грант ұтып алып, көрпе көктейдің құрылғы сатып алған. Интернет қарап отырып жаңағы станоктарды көрдік. Станокты көріп, біздің келес өңірі бойынша, келес ауданы бойынша бұндай станок бізде әлі жоқ, ешкімде жоқ деген ой келді. Мен осы станокты аламын, осыны істеймін, мен осыны ары қарай дамытам деген ойда, мақсатта сол станокты жаңағы мемлекеттің жеңілдетілген кредитін алдық. Сол станокты алдық, бір станокты, екінші станокты өз күшіммен алдым. Ең үлкен станокты абысыным мен қайнағам көмектесті. Солар әперді. Мен енді оларды айтып өтпесем болмайды, өйткені олардың көмегі шексіз. Келес текстиль өз өнімдерін осындай атаумен шығарып жатқан шағын кәсіпорында ауылдың 7-8 қыз-келіншегі жұмыс істейді. Бірі көрпе қаптаса, енді бірі мақтасын салып жатыр. Ұлттық ою өрнектермен түрлі кестелерді арнайы құрылғы тігеді. Көрпеге ою салатын станокты жары Бек Сұлтанның бауырлары мен абысындары бірігіп, іс оң болсын деген ниетпен сатып әперіпті. Қазір соның арқасында тігіншілердің жұмысы жеңілдеген. 5-6 келіншектерді, қыз-келіншекті осындай жұмыспен қамтып жатқан жайы бар. Осы келес ауданы болып бөлінгелі бері атауында келес текстиль деп қойдық. Сондықтан нағыз табиғи өнім, яғни тұтынушылар бізге көп тапсырыс береді. Қыздың жасауын жасаймыз, құдалық, киіт деген сияқты көрпелерге тапсырыс беріп жатыр. Және көп деген өңір-өңірлерге жіберіп жатырмыз. Жаңа күніне 35-40 көрпеден саламыз. Құрақ көрпе тігу асқан шеберлікті қажет етеді. Әжелеріміз, ұрпағымыз өсіп өнсін, өмірі құралып, бір бүтін болсын деген ырыммен тігетін. Сондықтан бұл үрдісті үзіп алмай жалғастыру керек дейді дегенше. Бұдан бұрын әрбір оюды қолмен тігіп шығатын. Қазір заман талабына сай олардың барлығы дайын күйінде келеді. Оның өзін ебін тауып, ысырапсыз пайдаланып жатыр. Динараның ендігі арманы ою өрнектерді жасайтын құрылғы алып, кәсібін кеңейту. Өзім жұмыссызбын. Сондықтан қазір осы жерде мен жұмыспен қамтамасыз етіп отыр мені. Үлкен рахмет. Отбасымды асырап отырмын. 5 бала шағам бар. Күніне 15 құрақ көрпеше шығарып бере аламын. Қазір бізде машина, осы екі машина бізбен жұмыс жасап жатырмыз. Құдайға ар жақта тура тігіс бар. Бұл мына неміз, оны оюларымыздың шеттерін өрнектеп әдемілеп тігіп береді. Мемлекет қолдауының арқасында ісін өрге домалатып отырған келіншек 7 ұл қыз тәрбиелеп отырған алтын құрсақтана. Жұмыс деп бала тәрбиесінен де қол үзіп кеткен емес. Ұрпақ тәрбиесі мен ұлттық өнерді бәрінен де жоғары қояды. Жары Бек Сұлтанда істің көзін біледі. Болашақта екі біліп, мақтанын түтуден бастап, барлық қажетті заттарды өздері шығарып, тұтастай кешенді өндіріске айналуды көздеп отыр. Қазірдің өзінде алтын құрсақты ана тігіп жатқан ұлттық нақыштағы бұйымдар ел мақтанышына айналып үлгерген. Болашақта Түркістанның бренді болары сөзсіз. Қанат Жүнісбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.